Астана уақыты бойынша сағат 11:00. Біз өз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Малайзия премьер-министрі Махатир Мухаммадқа оның үкімет альянсы коалициясының парламент сайлауда жеңіске жетуіне және премьер-министр қызметіне тағайындалуына байланысты құттықтау жеделхатын жолдады. Онда Нұрсұлтан Назарбаев сайлау нәтижесі сіздің көрегенді жетекшілігіңіздің арқасында Малайзия елінің болашақта биік белестерді бағындыра алатынының дәлелі әрі халық сенімі деді. Сондай-ақ президент Қазақстан мен Малайзияның достық қарым-қатынасы жыл сайын тереңдеп жан-жақты дам келе жатқан атап өтті. Оған қоса екелдің байланысы алдағы уақытта жақсара түсетіне сенім білдірді. Нұрсұлтан Назарбаев Махатир Мухаммадқа жауапкершілігі мол қызметте сәттілік, Малайзия халқына бейбітшілік және өсіп өркендеу тіледі. Астана экономикалық форумының басталуына 4 күн қалды. Салихалы жиын кезінде әр алуан тақырып талқыға түсетін айтылды. Мысалы, Орта Азия елдерінің әріптестігі жайында да әңгіме өрбіту тез. Экономист Меруерт Махмұтова Қазақстан мен Өзбекстанның әріптестік ара қатынасы Орта Азия елдерінің серіктестігіне негіз болады дейді. Қазақ-өзбек қарым-қатынасы Тәжікстанға, Қырғызстанға және Түркменстанға оң әсер тигізуі тиіс. Себебі қазіргі таңда еліміз Орталық Азиядағы жалпы ішкі өнімнің 75% қамтамасыз етеді. Сондықтан көрші Өзбекстан байланыстың артуы аймақтағы ахуалды жақсарта түсері қақ. Дегенмен сарапшылар өңіраралық саудада кедергілер көп екенін айтады. Бұл өзекті мәселені олар Астана экономикалық форумда талқылауды жоспарлап отыр. Орталық Азияны алсақ, біздің майдан тыс, шикізаттан тыс секторларымыз дамып жатса, сонда бізге Орталық Азия қажет. Әрине, ең бірінші Орталық Азияның нарығы. Сондықтан және басқа халықаралық акторларды дейді ғой, сол Қытай болсын, Япония болсын, Европа болсын, Құрама Штаттар болсын, оларға жалғыз Қазақстан емес, Орталық Азияның атынан айтып отырсақ, сонда біз қызық боламыз. Себебі әрине, Қазақстан біз қаншалық маңызды деп өзіміз санасақ та, 18 миллион халық нарық ретінде біз кішкентай нарықпыз, бірақ Орталық Азияны алсақ 60 миллион халық. Осы сессиялар негізі менің ойымша форумға қатысушыларға қызық болады деп сенемін. 11-ші Астана экономикалық форумына қатысатын әлемнің азулы сарапшылары мен қазақстандық студенттерге сабақ береді. Жер жаһанның белгілі экономистері, саясаткерлері, жазушылары мен ғалымдары Евразия ұлттық университеті мен Назарбаев университетінің тәлімгерлеріне дәріс оқиды. Олардың ішінде Дүниежүзілік банк директоры, жаза мобильді қосымшасының негізін салушы, халықаралық қорлардың басшылары бар. Жасын Біркенов әңгімелейді. Астана бейресми формат. Қайраткер қонақтар қазақстандық студенттермен емін жарқын жүздесіп, геосаяси қауіп-қатер, сандық технологиялар, бизнес секілді мәні зор тақырыптар төңірегінде әңгіме өрбітпек. Белгілі сарапшылар біздің университетке келіп, геосаяси мәселелер бойынша, цифрлық технологиялар бойынша өздерінің лекциясын оқиды, немесе сұхбат береді студенттерге, магистранттарға, докторанттарға және әрбір қызығушылық тудырып жүрген тұлғаларға. Енді бізде жыл сайын осындай шаралар өтіп тұрады. Бұл шаралардың мәні өте зор. Өткені осындай кездесулер арқылы біздің студенттер, білім алушылар өздерінің жаңағы білімін кеңейтеді деген сондай біз үміттеміз. Елорда төрінде өтетін 11-ші экономикалық форумға қатысатын сарапшылардың студенттермен кездесуі бекер емес. Сан саланың мықтылары атанған мамандар бүгінде жастардың біліміне инвестиция салуды көздейді. Шетелден ат терлетіп келетін қайраткерлердің қазақстандық тәлімгерлерге зер салуы сондықтан. Біздікілердің де бұлардың әңгімесін мас айрап тыңдайтыны анық. Евразия ұлттық университетінде өтетін сабаққа экономика факультетінің студенттері қатысатындықтан мұнда осы саланың мамандары дәріс оқиды. Мысалы, Еуропалық банк төрағасы Дүниежүзілік банк директоры, ал Назарбаев университетінде Шаза мобильді қосымшасының негізін салушы Крис Бартон секілді стартаперлар өз тәжірибелерімен бөліседі. Өзіме қызығушы танытып отқан мол Бруно Макес болып табылады. Ол кісі бизнес стратег, үлкен ағартушы және де Вашингтондағы Хадсон институтының ағартушы білім ағартушы болып табылады. Негізгі мені қызығушы танытып отқан себебім менің өзімнің мамандығыма үлкен оның әсері бар және үлкен мен өзіме деген алдағы уақытта үлкен серпіліс және мотивация аламын деген өзіме үлкен сенімдемін. Естеріңізде болса, Астана экономикалық форумы мамырдың 17-сі 19-сы күндері өтеді. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов және Ержан Қанапияұлы, Хабар 24.
Жұмыр жерді 10 миллиардқа жоқ тұрғы мекендейді. Демек, соншама адамның күнделікті ішімжемі бар. Азық қайдан табылады? Осы сауал Астаналық экономикалық форумында қарастырылады. Ғалымдар мәселені шешудің бір жолы жаңа азық түлік өнімдерін шығару дейді. Европалықтар медузаға көшкен жөн деп отыр. Ол не болды екен, тілшіміздер қатысын. Суық қамырда пісірілген медуза. Мұндай таңсы тағам түрі әзірге мейрамханаларда жоқ. Бірақ теңіз жәндігін пісіру түк қиын емес, дейді азық-түлік саласының сарапшысы Франческо Лоретто. Оның айтуынша, жоғары температурада медузадағы барлық улы заттар жойылады. Медуза салмағының 95% судан тұрады, 3-4% протеин, әсіресе коллаген құрайды. Сондықтан, егер адамдар медузаны тағам ретінде пайдаланатын болса, ол протеин көзі ретінде денсаулыққа өте пайдалы ас түріне айналуы мүмкін. Италия ғалымдары Германия, Норвегия, Португалия және басқа елдермен бірлесіп, GoJelly деп аталатын еуропалық ғылыми жобамен айналысып жатыр. Олар медузаны зерттеуге кірісті. Мақсаты – теңіз жәндігінің косметика, тыңайтқыш, тазалағыш фильтр жасау және азық-түлік өндірісіне пайдаланудың жолдарын қарастыру. Қазір жер шарында 200-ден астам медуза түрі бар. Кейбірінің ұзындығы 2,5 метрге дейін жетеді. Олар мұхит, теңіздерде көптеп кездеседі. Оның үстіне соңғы жылдары медуза популяциясы өсіп келеді. Медузамен қоректенетін жыртқыштар саны азайды, сондықтан олар тез көбейіп жатыр. Бұған әсер ететін тағы бір фактор бар. Ол климаттың өзгеруі. Жылы су олардың өсіп өнуіне көп септігін тигізеді. Егер де адамдар бұл жәндікті тағам ретінде тұтынатын болса, эко жүйедегі тепе-теңдікті сақтап қалуға болар еді. Жаңа азықты, яғни балдырлар мен түрлі жәндіктерді сатуға Еуроодақ биыл ресми түрде рұқсат етті. Ал оңтүстік шығыс Азия тұрғындары үшін медузадан жасалған тағамдар таңсық емес. Сарапшылардың айтуынша, болашақта медуза таптырмас ақуыз көзіне айналады. Табиғат Нұрболат, Юлия Гончар, Массимилиано Вольпе, Италия. Израиль әуе күштері Газа секторының солтүстігінде қарулы топтың нысандарын бомбылады. Қорғаныс министрлігінің мәлімдеуінше, Бет-Ханун мекені маңындағы содырлардың жерасты жолдары талқандалған. Бірақ Газа тұрғындарының айтуынша, ұшақтар өңірдегі электр станциясына да нысана қалған. Әзірге әскери операциядан қаза тапқандар мен жараланғандар туралы ақпарат жоқ. Ал бұған дейін Израиль тарапы Керем-Шалом шекарасындағы бақылау өткізу бекетін жапқан. Өйткені жұма күнгі палестиналықтар мен әскерилердің қақтығысынан бекет бүлінген. Еске сала кетейік, Газа сектор мен Израиль шекарасындағы наразылық шаралары наурыздың аяғынан бері жалғасып келеді. Тұрғындар Тель-Авивтен тартып, палестиналықтар босқындардың жерлерін қайтарып беруді талап етіп отыр. Содан бері қақтығыс кезінде 20-ден астам адам қаза тауып, 100-ден тұрғын жарақат алды. Америка Құрама Штаттары басқаратын ланкеске қарсы коалиция Сирияның оңтүстігіндегі екі елді мекенге әуеден соққы жасап 17 бейбіт тұрғынды мерт қылды. Бұл туралы араб елінің мемлекеттік телеарналары хабарлады. Мәліметтерге қарағанда алғашқы соққы Әл-Хамади ауылына жасалған. Бұл жерде 8 адам тіл тартпай кетті. Лешала Хидаж ауылының тұрғындары да қара жамылды. Мұнда әуе шабуылы кесірінен 4 бүлдіршін мен 5 әйел көз жұмды. Ресей сыртқы істер министрлігінің хабарлауынша, ақыш бұл соққыларды ресми Дамаскке ескертпеген. Сондай қауіпсіздік кеңесінің тұжырымдамасы да қайшы. Сана агенттігі мамыр айының басында коалиция ұшақтары Әл-Фадейл елді мекенін әуеден атқылап 25 адамды мерт қылған жариялаған болатын. Париждің орталық көшелерінің бірінде белгісіз ер адам жаяу жүргіншілерге пышақ ала жүгірген. Тіпті біреуін пышақтап мерт етті. Тағы төртеуіне жарақат салды. Екеуінің халі әрі ауыр. Оқиғаның өршіп бара жатқанын ұққан полицейлер қаскөйді атып өлтірді. Қалтасынан құжат табылмағандықтан оның кім екені, не мақсатпен жүргені әзірше белгісіз. Бірақ қылмысы Ирак пен Левант лаңкестік ұйымы мойнына алды. Қазір әлгі жер қоршалып, тергеу амалдары басталды. Жапа шеккендерге көмек орталығы ашылды. Президент Эммануэль Макрон қаза тапқан азаматтың отбасына қайғырып көңіл айтты. 23-25 мамыр аралығында Солтүстік Кореядағы Пхонгерей полигоны ресми түрде жабылады. Мұндай шешімді елдегі еңбекшілер партиясының орталық комитеті қабылдады. Мәліметтерге қарағанда, бұл осы күндер аралығында полигон аумағындағы барлық ғылыми қызметкерлер шығарылып, оған кіретін жолдың бәрі жойылады. Сонымен қатар сынама жүргізетін шахталар жабылып, нысандардың барлығы сүріледі. Полигонды жою операциясына Оңтүстік Корея, Қытай, ақш, Ұлыбритания және Ресейдің тілшілері қатысып, куә болады деп күтілуде. Айта кетейік, полигонды көпшілік алдында жою келісімі 27 сәуір күні Оңтүстік Корея президенті Мун Чжэ Ин мен Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Иннің кездесуінде жасалды.
Қарағанды облысының Ақтоғай ауданына қарасты Сартерек ауылының кәсіпкерлері мемлекеттік бағдарламалардың аясында шағын кәсіпкерлікті дамытып жатыр. Жақында елді мекенде жас кәсіпкер жыл бойы өнім беретін алғашқы жылжай ашты. Ал жергілікті фермер 40-қа жуық ірі қара малды бордақлап, көршілес аудандарды ет өнімдерімен қамтамасыз етуде. Аймақтағы тілшіміз Айнұр Әбдиева әңгімелейді. Азамат Оралтайұлы мына шағын қысқы жылыжайды аудан әкімінің грантын ұтып алған қаражатқа салды. Биыл алғашқы өнімде шығып үлгерді. Көкөністі әзірге ауыл тұрғындар сатып алып жатыр. Жас кәсіпкер таяуда жазғы жылыжай салып, өнімнің санын арттырып, аудан нарығына шығармақ. Қазір жылыжайдың көлемін ұлғайту жұмысына кірісті. Агро университетінің ғалымдары кеткен. Оксер біздің білмеген нәрселерімізді көрсетіп, үйретіп, бізге тәжірибелерімен алмасып, бізге яғни оқу курстарына шақырып жатыр, біз яғни олар кісілермен бірге жұмыс жасасақ па деген негіздеміз, ойдамыз. Құрмет Егінбаев жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасымен мал бордақылауға 2 миллион теңгеден астам қаражат алған. Қазір 40-қа жуық ақбасты мал байлап отыр. Асыл тұқымды ірі қара малды облыс аудандарынан сатып алып, бордақылап, етті Балқаш қаласына тапсырады. Бірер жылда мал басын 100-ге жеткізуді жоспарлап отыр. 20-да 20 бағдарламасы арқасында өстіп, неге қол жетімді кредит қой бұл. Соның арқасында өстіп дамып отырмыз енді. 2020 жылы бітеді кредитім. Содан кейін жаңағы 5 миллион береді бізге. Тағы да бұның жауап тастағаннан кейін. Алдағы уақытта сол. Сонымен дамыта береміз. Жалпы Сартерек елді мекенінде 65-ке жуық ауыл шаруашылық қожалығы бар. Былтыр жергілікті фермерлер жұмыспен қамту бағдарламасы аясында мал шаруашылығын дамытуға 50 миллион теңгеден астам қаражат алған. Айнұр Абдиева, Сайлау Иліков, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24. Ақтөбе жедел сатыларының бірінде болған қайғылы жағдайдан соң басталған тексеріс барысында 800-ге жуық лифттің тек 18-інде ғана техникалық куәландыру құжатының бары анықталды. Сондай-ақ қызмет көрсету мерзімі 25 жылдан асқан 300-ге жуық көтеру механизмінің 113-інде техникалық паспорты жоқ. Ал қайғылы оқиға болған үйдегі 4 лифттің де жүк көтеруге жарамсыз екендігі анықталған. Мамандар автоматика жүйесі істен шыққандығын айтады. Есігі ашық күйінде қозғалып кетуі де сол себептен болған. Жалпы Ақтөбедегі үйлерде орнатылған 22 лифт қирау алдында тұр. 149-ын қайтадан жөндеуге болады. Жалпы бұл саланы жаңарту үшін шамамен 2 миллиард теңге қажет көрінеді. Әзірге қала бюджетінен 6 лифтті жаңғыртуға 40 миллион теңге бөлінген. Пәтер иелеріне бұл сома пайызсыз несие ретінде берілмек. Қайтарылым қаражат есебінен мемлекет процентсіз лифтілерді сатып алып береді. Ол қаражатты тұрғындар 7 жылға дейінгі мерзімде қайтадан қайтару керек. Сол қайтарылған қаражатқа ары қарай басқа да лифтілер өзгертілетін болады. Тараздық дәрігерлер алғаш рет жүректің сол бөлігін алмастыру операциясын жасады. Бұған медицина саласына енгізілген заманауи технология және шетелдік ғалымдармен тығыз жұмыс істеудің арқасында қол жетіп отыр. Мұндай хирургиялық емдік шараға созылмалы дертке шалдыққандар зәру. Қазіргі кезде елімізде жүрекке донор тапшы екені белгілі. Мамандар мұндай операциялар науқасқа донор табылғанға дейін өмір сүруге мүмкіндік береді дейді. Таразда халықаралық конференция өтіп жатыр. Оған Жапония, Түркия, Үндістан, Пәкістан мемлекеттерінің үздік деген кардиолог мамандары қатысуда. Айта кету керек, бүгінде өңірде 250-ге жуық адам кардио есепте тұр. Поддержка жасайды да, сол 5 жылдың ішінде, 3 жылдың ішінде оған жаңағы донор табылып қалса, жүректі адамның жүрегіне алмастыруға болады. Бұл адамдар қадымгідей жүріп, балаға шығып, өзінше жүріп, онша-мынша жеңіл жұмыстарды жүріп, даже машина айдап, мотоцикл айдап жүргендері де бар. Ол үлкен жетікшілік деп ойлаймыз. Конечно, ол алдыға озып кеттік, шығып кеттік демейміз. Әлде алдыға қоятын мақсат, істейтін істер көп. Осы сағатқа келіп түскен жаңалықтар легі осымен тәмам. Келесі жаңалықтар топтамасымен сағат 13:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.